құрметті көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Студиямызға келіп жеткен үшінші қонағымыз да бар. Таныстыра кетсек, біздің студиямыздың төрінде қонақта Жеңіс Балғожин, 6699 әскери бөлімінің рота командирінің тәрбие жөніндегі орынбасары. Студиямызға қош келдіңіз. Енді атыңызды айтып берген Жеңіс деп, яғни 9 мамырға орайластырып қойылған ғой. Білімше сіздің туған күніңіз де 9 мамыр, иә? 9 мамыр. Осыған тоқтала кетейікші, есіміңізді кім қойды? Қандай себеп болды осы атты қоюға? Шығу тарихым. Иә. Есімім, иә, сіз дұрыс айтасыз, 9 мамырда дүниеге келдім. Есімімді менің әжем болған. Әжем болғанда енді баққа қарапайым отбасымыз, кешке уақытта барлығы малды бағып жүрген кез, мамаларым больницаға түсіп қалады енді, толға келіп сондай сияқты. И әжем үйде отырады, телефон еш қажеті жоқ, көрші үйде ғана айналдырып басатын телефон болған. Сол кезде звондағанда больницадан сұраған, не болды, туды ма, тумады ма деп, иә туды деген, ұл деген. Ұл деген кезде апам, жүре алмайтын адамды, денсаулығы нашар сондай адам еді. Телефон трубкасын қойды да, болды Жеңіс дегенде больницаға деп өзі жайып жүгіріп кеткен. Өзі жүріп кеткен ол кісі. Содан кейін Жеңіс деп қалды. Азан шығар сөйтіп. Ал әскери қызметке келуіңізге осы сіздің есіміңіз әсер етті ма? Жеңіс күніне орайластырып қойылған. Мүмкін әсер еткенде шығар, бірақ негізгі менің идолым деп атады ғой, мысалы үлкен адамым ол, менің атам болған. Атам тоже мемлекеттік қызметші болған, сол себепті өзім де тырысып көргем, талай оқу орындарына түсіп көрдім, кейбіреуіне түсе алмадым, белгілі себептер бойынша денсаулық жағынан ақыртып емделіп, сонымен Қарағанды қаласында Жасұлан мектебін аяқтағам, 10-11 мектеп сыныптарды сол жерде оқыдым. Сосын Петропол қаласында міне Ұлттық ұлан академиясына оқуға түсіп, 4 жыл тәмамдап, 21 жылдан бері міне осы Өскемен қаласында жұмыс істеп жүрмін қазір. Демек осы салаға келуіңізге атаңыз себепші болды, иә? Ал негізгі өзіңіз бала күннен бері армандап өстіңіз болса, әскери қызметте осылай қызмет етіп лейтенант атанамын деп ойладыңыз ба негізі? Дегенде нақты айта алмаймын, есімде жоқ, бірақ та барлығымыз мысалы мектеп кезінде папкалар, портфолиолар бастайтын едік қой, грамоталарын салып, өзін ұстану сабағында мақсатымыз, болашақта кімді көреміз дегенде. Соны папкаларымызды ақтарған кезде мен сынып жетекшім хабарласқан бір ретте, сенің папкаң табылды, осылайша мамаңа бер жерін көресің ба деп. Сосын көрген кезде кішкентайдың суреттерім сол акацияда әскери қызметші, енді қорғаныс жөніндегі сондай салғанмын, нақты емес, бірақ шамалап ұқсап тұрғанмын. Немесе полиция қызметкері, немесе сол әскери қызметші. Демек қарулы күште қызмет етеді, бала күннен мақсат тұтқансыз ғой. Сіздің салаңыздың негізгі қызығы мен қиындығы қандай, сол жөнінде айтып беріңізші? Ем қиындығы нақты айта алмаймын, кішігірім ондай аса қатты емес, бірақ ең жақсы нәрселер маған ұнайтын нәрсе ол адамдармен жұмыс. Яғни менің бағытым, мен өзім 4 жыл оқыған бағытым ол тәрбие жөніндегі, тәрбие және әлеуметтік құқықтар жұмыстар. Сол себепті мен адамдармен жұмыс істеп, сарбаздармен, мерзімдік қызметін өткере келген сарбаздармен жұмыс істеп, оларға моральды психологиялық қамтамасыз ету көрсетіп, қолдау көрсетіп, яғни шет елге келген әскери салаға бірінші рет түскендіктен енді қиындау болады. Сол себепті олар қолдау көрсетіп, үйретіп, барымызды білетімізді көрсетіп, ақыр түбі бір жылдан кейін үйіне кеткенше дейін сөйтіп қамтамасыз етумен айналысамыз. Басты сол жеке адаммен жұмыс қой, психология жағынан. Халыққа қаншалықты жақынсыздар? Халыққа енді үнемі тығыз байланыста болу қажет деп айтады ғой. Иә, біздер мысалы Өскемен қаласының көптеген мысалы библиотекалармен, кітапханалармен, басқа да іс-шаралармен мысалы концерт жұмыстар болса, өз сарбаздарым барып шығарамыз, немесе қалалық оқушылар, студенттерді біздің әскери бөлімге алып келіп, экскурсия жасатып, меморандум орнатып, іс-шаралар жүргіземіз бірге. Қазіргі таңда негізінен осы әскери қызметке жастар тарапынан қызығушылық қандай? Негізі бар ма, қызыға ма жастар? Әскери адам болғысы келетін? Жоқ деп айтуға болмайды, бар, әрине болады, өйткені ер адам болғасын, барлығымыз енді ер адам болғасын, білмеймін, менің ойымша кез келген ұлдың ойында болады кішкентай кезінде, мысалы отанымды қорғаймын, елімді қорғаймын дегендей. Патриоттық сезім? Патриоттық сезімі туғаннан болады әр адамды, өйткені отбасыдан басталады, отбасыда сол патриоттық сезімін ұялатады, содан бастап. Қазіргі таңда мысалы қаншама оқу орындары бар Қазақстанда, бізде әскери соның барлығында мысалы жыл сайын 200 адам оқудан шығып жатыр, аяқтап тамамдап лейтенант шенін алып. Сол себепті жоқ деп айта алмаймын деді. Иә, дегенмен де қазіргі таңда жаңағы әскерге барғысы келмейтін азаматтарымызда баршылық, иә, қаншалықты көп негізі?
нақты саны айта алмаймын, мен қазір өзім де білмеймін. Не себеп деп ойлайсыз олардың әскерден қашуына? Негізгі себептерін бірін айта аласыз ба? Менің ойымша, енді қатты айтып қоюым мүмкін, бірақ мен отбасыдан деп ойлаймын. Отбасылық тәрбиеден ең негізгі бастамасы сол деп. Өйткені мысалы қазір атқаратын болсақ, 21-ші ғасыр технология, ғаламтор дегендей балаға мысалы ертегі айтпайды, көзім серуендемейді, ойнамайды әке шешесі, үйретпейді дегенде сабағын бірге қарамайды. Мысалы оқушылар интернеттен қарап дайын жұмысын жасайды, ойнамайды, бірге ойнатпайды, телефон беріп қойды, мультигін көреді, ойнын ойнайды. Өзімен өз тәрбиелейді, мысалы ғаламтор тәрбиелейді, былайша айтқанда технология тәрбиелейді оны. Демек, жаңағы тек қана баланы ғаламторға телмітіп отырғызбай, басқа да спортқа, бала белсенді болу үшін. Үйірмелерге, апару керек, дене шынықтыру жағынан, мысалы өзінің физикалық жағынан қалыптасып қалады, өзіне де жақсы болады, болашағында да жақсы болады, денсаулығы мықты болса, ұзақ жасайды деген дейді. Төс белгілеріңіз көріп тұрмыз, бұл арнайы берілген ес сер жұмыстардан? Иә, арнайы берілген, мысалы айтып кететін болса. Таныстырып өтсеңіз? Ортасындағысы, ең басы, мен әскери институтты бітірген тәмамдадым деген сөз, жоғарғы әскери білімім бар деген. Өзімнің, мысалы, 21-ші жылы бітірген, өзімнің басы айтқанда шығарылының төс белгісі, яғни памятіне қадыр болады. Қырғызстан, Тәжікстан курсанттармен бірге араласып істегеніміз. Мына жерде келесі ол Қарағанды қаласында орналасқан Жасұлан мектебімді аяқтағым. 2015-2017 жылдар екі жыл оқығам. Соны аяқтағым туралы төс белгім. Мына жерде әскери қызметші, спортшы әскери қызметші деген бойын спортсмен деп аталады. Яғни бірінші дәрежелі мен тапаншадан атудан, автомат калашникпен атудан разрядым бар, бірінші разряд. Содан жетістіктен берілген. Келесі мына біздің классная квалификация деп аталады. Мысалы өзіміздің сабадағы шеберлігімізді көрсететін екінші дәрежелі алғаным. Келесі айтсақ, мынау ұлттық ұлан қызметінің үздігі институтта оқу барысында мен алғам. Енді институт өміріне белсене қатысқаным үшін басшылық арқылы мен сөйтіп мадақталғам. Келесі міне соңғымыз ол барлығымызға белгілі, мысалы қаңтар оқиғасы болды. Сол кезде алғаным, белсене қатысып іс-шаралар өткізгенім үшін, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз еткізгенім үшін деп аталады. Ал медаліңіз? Бұл сол интернатта оқығаным. Интернатта оқығаным сол юбилейный төс белгім біздің. Талғат Бегелдинов атындағы интернат. Спортқа жақынмын деп айтып қалдыңыз, иә? Қандай спортпен айналысасыз? Спорт кез келген әскери қызметші спортқа жақын болады. Өйткені өзімнің сынақтарымыз бар, барлығымыз бар. Өзімізге де қажетті. Бірақ та мен өзім құлшынып бүйтіп қызығушылық танытатыным ол тапаншадан атып қарудан ату болып саналады. Өте бір қызық спорт түрі деп айтсақ болады, иә? Өйткені өзіме ұнайтын, былайша айтқанда ел үстінде любой адамның хоббиі болады ғой. Менде сол хоббиім осы тапаншамен, қаруға қатты қызығамын. Қандай жетістіктеріңіз бар осы тапаншадан? Бірінші курста, мысалы академияда оқу барысында сол академияның ішінен бірінші орын алғанмын. Бірінші курстың өзінде енді ғана оқуға түскен жас баламын, бірақ оның өзінде де бірінші орын алып кеттім. Содан бастап институт академия құрамасында болдым 4 жыл бойы. Жарыстарға ұлттық ұланның ішінде өзінің жарыстарына болады бізде біріншіліктер, соларға қатысып жүлделі орындарға ие болғам, медальдар төс белгілер, мадақтама қыздар барлығы бар. Енді өзіме де қызық, ұнатам. Негізінен осы тапанша ату бұл да бір спорттың бір түріне жата ма қазіргі уақытта? Иә, кез келген азамат айналыса алады, иә? Бар жоғарыда әскери қызметшілерге бағытталған ба? Жоқ, гражданскийлерді мысалы азаматтарға да болады, өйткені оның спорттық кәдімгі түрі бар, тапаншадан ат пулевой стрельба деп аталады мысалы. Сол кезде әйел адамдар да қатысады, ер адамдар да қатысады. Былайша айтқанда қызығушылық болу керек, талпыныс болу керек болады. Негізі бұл спорт түріне қызығушылық бар ма қазіргі таңда бізде елде? Облыс бойынша деп айтайық немесе? Бар, мен сізге айтайын, өйткені осындай жарыс бар екенін атап өткен кезде көп адамдар қызығады, қалай өтсе болады, қалай барсақ болады. Яғни жай ғана, мысалы, мүмкіндік бар болатын өзінде, жай ғана атып емес, өзінің мергендігін шыңдау үшін, нәтижелерін шыңдау үшін, жетістіктерін көбейту үшін көп адам қызығады. Неше жастан бастап алады негізінен? Енді кез келген ала бермейді, 18 жас бар керек. Кәмелеттік жасқа толғаннан кейін. Толған әр азамат осы спорттың шұғылдана алады, иә? Қауіпсіздік шараларымен танысып, барлығымен өзінің реттілігі өткеннен кейін. Әскери адамның негізгі міндеттерін атап өте аласыз ба? Әскери
адамның мысалы нақты ұлттығын қайтатын болсақ, біздің әскери қызметшілердің сарбаздарымыздың төрт қасиеті бол. Ол сатылмаушылық, ержүректік, сосын мысалы оқыс оқиғалар біздің әскери бөлім, біздің тапсырмасы бойынша түземе кемесі күзетеміз. Сол жерде ол сатылмаушылық болып есептеледі, басты талабы біздің әскери қызметшілердің сарбаздарының, өйткені кез келген жағдайлар болуы мүмкін, соларға басырмау үшін. Және де патриоттық сезім басты негізі болып есептеледі. Қазіргі таңда енді ұлттық ұланға айтамыз ғой, жаңағы тіпті мектеп бітірген балалардың өзі сіздердің қатарларыңызға қосылғысы келіп жатады, иә? Бірден әскерге барғанда да осы ұлттық ұланға барғысы келіп деген сияқты, қаншалықты қиын негізі сіздерге түсу? Академияға түсу қатты қиын емес, себебі өзінің конкурсы болады, бірақ конкурсын өту үшін мысалы енді ұлттық бірыңғай тест, сол жерден проходной балын алу керек, өтетін балын, яғни 50 балл. Оғанағынан кейін өзінің академия барады, құжаттар тапсырғаннан кейін конкурсы болады өзінің. Конкурсында дене шынықтыру жаттығуларын тапсырады, яғни белтемір тартылу, 3 километрге жүгіру, 3 шақырымға жүгіру, 100 метрге жүгіру. Және де денсаулық тексерді, медициналық тексерді. Осы тексерді өткеннен кейін баланың түсет өзі ең үздік жетістіктерден басталады. Ең бастысы жаңағы норматив жағынан бала спорттық жағынан белсенді болу керек, иә? Денсаулық бағынан болу керек. Денсаулық жағы қатаң тексеріледі. Енді қазіргі таңда бірнеше үлкен шаралар қолға алынып жатыр ғой, мысалы үшін жаңағы 11 сыныптан кейін оқушылар ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырып кейін әскерге кетіп қалып, әскерден келген соң ұлттық бірыңғай тестілеудің балымен оқуға түсе алады деген де бар жаңадан шыққан. Иә, ол үлкен бір мүмкіндік деп айта аламыз. Үлкен мүмкіндік, себебі мысалы сарбаздарымыз жүреді, ол заң күшіне енген кезде біздің сарбаздарымызға біз ол туралы жеткізгенбіз. Өйткені көбісі қуанып, көбісіне өзінің болашаққа мысалы әскерден кейін үйге барғаннан кейін өз жоспарын құра бастады. Өйткені мүмкіндік берді, яғни әскери отан алдына борышын атағаны өткергеннен кейін жоғары оқу орнына түсуге болады деген. Сол себепті оларға бір үлкен мүмкіндік берді. Және де әскерде жүрген, әскердік қызметін атқарған адамдарға, жаңағы жастарға грант беріледі деген ақпарат тарады, иә? Сол барлығына беріледі ме, ол қалай? Әскери қызмет өткерген адамдарға беріледі. Яғни әр азаматқа, иә? Иә, бір жыл қызмет өткергеннен кейін жоғары деңгейде белгілі бір жағдайда бір жақсы нәтиже көрсету шарт па? Әскердегі борышын өтеу барысында. Мысалы кез келген жерде өзінің сынағы болады ғой, сол себепті мысалы әскери қызметтен өткеннен кейін барлық адамдар сол сынаққа қатысады, бірақ ең үздік нәтиже деген мысалы қосымша жетістіктері бар адамдар бірінші өтеді, яғни өту нәтижесі жетістіктеріне проценті былайша айтқанда пайызы көбірек болады. Дегенмен де отан алдындағы борышын өтеген әр азамат жаңағы мемлекеттік грантқа түсіп жоғары оқу орнын тәмамдай алады, иә? Иә, тәмамдайды. Иә, шынымен де өте үлкен мүмкіндік деп айта аламыз, әсіресе қазіргі жастарға, осы әскер қатарына әсіресе барғысы келмей жүрген жандарға бір ауқымды мүмкіндіктердің бірі. Сондықтан да қымбат көрермен, енді қазіргі таңда біздің әскеріміз дамып жатыр дейміз, иә? Бұл салаға ерекше көңіл бөлініп жатыр деп толыққанды айта аламыз ғой. Иә, әрине айта аламыз. Әскер дамып жатыр, орында тұрмайды. Мемлекет тарапынан сіздерге қаншалықты көңіл бөлінуде? Мемлекет тарапынан мысалы жалақы жағын мысалы үшін айтып кетейікші, жалақы жағы көтеріліп жатыр. Көтерілуде әскери қызметшілердің өзінің санатына байланысты әрқайсының өзінің бір пайыздық үлесі бар көтерілген. Сарбаздарға да көтеріледі, киім үлгісінен қамтамасыз ету жағы да күшейтіліп жатыр. Себебі мысалы елімізде құдайға шүкір енді тыныш барлығы, бірақ та мысалы әлемді қарайтын болсақ жағдай қалыпты емес. Сол себепті біздің әскер әрдайым әзірлікте, дайындықта болу үшін мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалуда бізде. Жақсы, енді алда келе жатқан мерекені білесіз, 7 мамыр отан қорғаушылар күні дейміз, мінекей 9 мамыр жеңіс күні дейміз. Енді осыған орай өзіңіздің есіміңізде мінекей жеңіс, енді жеңіс мырза, өзіңіздің әріптестеріңізге бәлкім ақ жарма тілегіңізді арнап жүрсеңіз. Әріптестеріме тілегім, енді жетістіктер, жұмыстарда жетістіктер биік белестерге жетсін. Тек қана әріптестеріміз, барлық барша қазақстандықтарға осы келе жатқан 7 мамыр 9 мамыр мерекесі барлығына құтты болсын. Жұмыстарына табыс болып, өмірлері өзендей ұзын болып, көлдей көңіл тілеймін барлықтарыңызға. Аспанымыз ашық, еліміз аман болып, тек қана жақсы
көңіл күймен жүруге жеткісін деп. Я біз бүгін енді хабар барысында күн сауалын жолдаған болатынбыз. Жаңағы әскери қызметін өтемеген азаматтарды 7 мамырмен құттықтауға бола ма деген. Соған өзіңіздің жеке пікіріңіз айтсаңыз. 7 мамырға болады, енді ер азамат болғаннан кейін болады деп есептеймін. Өйткені ата-бабаларының жетістігі бұл деген. Мысалы, қандай батырларымыз, бабаларымыз болды, солардың жетістігі арқылы 7 мамыр отан қорғаушылар күні деп аталып кетті. Өйткені олар ер азаматтар болды, әйел адамдар да болды отан қорған. Бірақ та енді қалай дейміз, ұяттары білсін дейміз енді басқа, бірақ атауға енді бөліктетуге болмайды деп есептеймін. Демек барша ер азаматтар осы 7 мамыр олар қай салада қызмет етсе де жаңағы отан қорғаушылар күні мемлекеттің дамуына кеш келген бағытта болсын үлес қосып жатыр. Сол себепті бөліктетуге болмайды. Жақсы болсын, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет айтамыз. Сізді де алда келе жатқан мерекелермен шын жүректен құттықтаймыз. Жұмысыңызға табыс, тек қана сәттілік тілейміз. Жеңісті, жемісті күндеріңіз көп болсын деп айтқымыз келеді. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік, бізде бүгін студиямызда қонақта болған Жеңіс Балғожин 66-99 әскери бөлімінің рота командирінің тәрбие жөніндегі орынбасары. Ал қазір сіздерге керемет көңіл-күй сыйлау мақсатында назарларыңызға керемет бейнебаян ұсынсақ.